Nömeri 2-ci dərs taqırıbı şişim qabıldaudı qoldaytın kompüterlik jüyeler tüsünügü. Taqırıptın negizgi jospari 1-ci kompüterlik jüyelerdin şişim qabıldaytın tulğağa sunatın mümkündikleri. 2-ci kelissözderdi qoldaytın kompüterlik jüyeler tüsünügü. 3-ci şişim qabıldaudı qoldaytın jüyeler tüsünügü. Kompüterlik jüyelerdin şişim qabıldaytın tulğağa sunatın mümkündikleri. Басқару шешімдерін қабылдауды қолдаудың компьютерлік жүйелері қуатты құрал бола отырып, шешім қабылдайтын тұлғаға келесі мүмкіндіктерді ұсынады. Бірінші, нақты уақыт ауқымында ақпараттың үлкен көлемін оңай өңдеуге, оларға объективті бағалармен және дәл математикалық әдістермен қатар өзінің басқару стилін іске асыру үшін Бағдарламалық қамтамасыз етудің барлық қуатын пайдалана отырып, тек оларға тән өзінің субъективті талдау әдістерін енгізуге, қабылданатын шешімдердің ықтимал нұсқаларын генерациялауға және бағалауға мүмкіндік береді. Екінші, төтенше жағдайлар кезінде әсіресе маңызды шешім қабылдау уақытын айтарлықтай қысқарту. Мысалы, ядролық авариялардың салдарын жою процесіне қатысты Шешім қабылдаудың ең жоғарғы әсері аварияның бірінші күні қол жеткізілуі мүмкін. Ал туындаған жағдайды анық түсіну әлі жоқ екені белгілі. Тек қана компьютерлік шешім қабылдауды қолдайтын жүйелердің көмегімен қажетті талдау жүргізуге және шешімдердің ықтимал нұсқаларын қарастыруға болады. Үшінші, жағдайды жан-жақты талдауды жүзеге асыру. Қалыптасқан жағдайды талдау үшін отандық әдебиетте деректердің зияткерлік талдауының атауын алған әдістер кеңінен қолданылады. Бұл қазақ ұғымына data mining, деректерді өндіру, онлайн аналитикал процессинг, OLAP, деректерді жедел талдау, knowledge discovery, білімді анықтау немесе интеллигент анализ дата деректерді барлаулық талдау ағылшын терминдері сәйкес келеді. Деректерді зияткерлік талдау жасырын үрдістерді, заңдылықтарды, өзара байланысты және процестің даму перспективаларын анықтау үшін өңдеу алгоритмдерін қолдану болып табылады. Оларды еске алу қабылданатын шешімдердің сапасын арттыруға көмектеседі. Деректерді зияткерлік талдауда қолданылатын барлық әдістер 10 жылдықтар бойы белгілі түрлі талдау тәсілдерін логикалық жинақтау болып табылады. Деректерді зияткерлік талдаудағы жаңашылдығы бұл әдістердің басқаруда қолдану аясын кеңейту, бұл деректердің қол жетімділігі мен есептеулердің арзандауының арқасында мүмкін болды. 4-ші, басқару шешімдерінің әр түрлі нұсқаларын жасау. Ықтимал шешімдердің, сценарийлердің, компьютерлік генерациясын, сараптамалық жүйелердің көмегімен аналитикалық немесе имитациялық модельдерді бағдарламалық іске асыру. Шешім қабылдайтын тұлға берілген немесе деректер базасынан алынған әр түрлі операциялардың комбинациясы жолымен сценарийлерді генерациялау және Ақырында ақуалдық басқарудың атауын алған тәсіл арқылы жүзеге асыруға болады. Әдетте әдістердің екі түрі бар: іздеу және нормативтік. Іздеу әдісі болашақта жүйенің ықтимал жағдайларын анықтау. Өте күрделі практикалық жағдайларда ең жақсы шешімді табу сынамалар мен қателер әдісімен іздеудің үйлесімі және шешім нұсқаларын мақсатты түрде іріктеу болып табылатын интерактивті циклдік процесс. Нормативтік әдіс мақсат ретінде қабылданатын жүйенің ықтимал жай күйіне қол жеткізу жолдары мен мерзімдерін анықтау. Генерацияланатын шешімдерді компьютер әлі қабілетсіз күтпеген принципті жаңа шешімдерге және белгілі жеке шешімдердің комбинациясы негізінде ұқсас типтік сценарийлерге негізделген шешімдерге бөлуге болады. Мұндай шешімдерді генерациялау компьютерге қол жетінді. Алайда алдымен шешілетін мәселені құрылымдау қажет, яғни
Kajet bolsa, onu bölükke bölü kajet. Misalı, öndürüstü baskaru kezinde bül, onu funksiyalar men mindettirge bölü, kasımorunun re-engineering men baylanstı jımıstardı bölü, maksatlar men şişimderdin ağaçların kalıptastıru, türlü jobalardın, biz jospalardın, kuramdas bölüklerin kalıptastıru, jäne tağı baskalar boluğu mümkün. 5-ші басшылардың субъективті қалауын ескере отырып нұсқаларды бағалау. Шешім қабылдауды қолдау жүйесі. Егер бәрі болмаса, мүмкін болатын шешімдердің өте көп санын генерациялауға қабілетті. Бірақ көп деген шешімдердің генерациясы тек қана шешім қабылдауды қолдайтын жүйе өзі оларды бағалай алатын және жетекшінің қалауын ескере отырып түсіре алатын және ең жақсысын таңдай алатын жағдайда ғана мағынасы бар. Шешімдердің нұсқалары математикалық модельдердің көмегімен және міндетті түрде басшының қалауын ескере отырып бағаланады. 6-шы, басқару шешімдерін әзірлеу кезінде әрдайым орын алатын белгісіздік салдарынан туындайтын бағалардың шашылымын анықтау. Шашылым шешім қабылдауды қолдайтын жүйе мен құрылған нұсқалардың бағалаулары арасындағы айырмашылық ретінде анықталады. 7-ші, қалыптасқан дәстүрлі әдістермен және объективті деректермен қатар өзінің субъективті, тек оларға тән басқару шешімдерінің ықтимал нұсқаларын генерациялау және бағалау әдістерін қолдану. Бұл субъективтілік шешімдерді талдау, генерациялау және бағалау кезінде белгісіздіктен туындайды. Субъективті бағалау мен әдістер шешім қабылдайтын тұлғаны басшының субъективті мүдделеріне теңей отырып, кіріс деректер мен модельдер ретінде қабылдайды. Келіссөздерді қолдайтын компьютерлік жүйелер түсінігі. Келіссөздерді қолдаудың компьютерлік жүйелері топтық шешімдерді келісу барысында келіссөздерге қатысушылар мүдделерінің қарама-қайшылығына оларды қолданыстағы жағдайды бағалауға және мақсатқа қол жеткізу әдістеріне қарамастан проблемаға ортақ көзқарасы табуға және келісілген шешімді әзірлеуге елеулі көмек көрсете алады және көрсетеді. Топтық шешім қабылдау тәртібі жеке шешім қабылдау процедурасынан әлдеқайда күрделі. Сондықтан топтық шешімдер қабылдауды қолдау жүйелері кейде тәуелсіз жүйелер ретінде қарастырылады және келіссөздерді қолдау жүйелері деп атайды. Келіссөздерді қолдау жүйелері келіссөздер жүргізу өнеріне жаңа құрамдас бөлікті енгізеді. Келіссөздерге қатысушыларға бірқатар қосымша мүмкіндіктер беретін есептеу техникасы құралдарын қолдану өнері. Компьютерлік келіссөздерді қолдау жүйелері ақпаратты жинаудан және қабылданған шешім бойынша құжаттарды рәсімдеуден бастап, барлық кезеңдерде қолдауды жүзеге асыра алады. Келіссөздер бұл ауыр жұмыс. Келіссөздер барысында туындайтын көптеген нұсқалар қатысушыларды тежеп, оларды есептеулермен негізделген шешімдер нұсқаларынан гөрі таза эвристикалық немесе эмоционалды алғыс шарттардан бастауға мәжбүр етуі мүмкін. Жақсы шешім бар болса да, жиі келіссөздер қатысушылары келісімге қол жеткізе алмайды. Компьютерлік келіссөздерді қолдау жүйелеріне арналған әдебиетте адам факторына ардайым назар аударылмайды. Дегенмен келіссөздер процесінде компьютерді қолдану адамның ролін төмендетпейді. Оның келіссөздер жүргізу өнері әлі де табысты шешуші факторларының бірі болып қалады. Шешім қабылдауды қолдайтын жүйелер түсінігі. Шешім қабылдауды қолдау жүйелері және оларға сәйкес ақпараттық технология негізінен 70-ші жылдардың аяғында 80-ші жылдардың басында американдық ғалымдардың күшімен пайда болды. Оған дербес компьютерлердің қолданбалы бағдарламалардың стандартты пакеттердің кең таралуы сондай-ақ жасанды интеллект жүйесін құрудағы табыстар ықпал етті. Шешім қабылдауды қолдаудың ақпараттық технологиясының басты ерекшелігі адам мен компьютердің өзара әрекеттесуін
ұйымдастырудың сапалы жаңа әдісі болып табылады. Бұл технологияның негізгі мақсаты болып табылатын шешімді өңдеу итерациялық процесс нәтижесінде болады. Оған қатысатын есептеу буыны мен басқару объектісі рөлінде шешім қабылдауды қолдау жүйесі, адам басқару буыны ретінде кіріс деректерін береді және компьютерде алынған есептеу нәтижесін бағалайды. Бірінші суретте шешім қабылдауды қолдайтын ақпараттық технологияның итерациялық үрдісі көрсетілген. Итерациялық процестің аяқталуы адамның ерік жігерімен жүреді. Бұл жағдайда ақпараттық жүйенің пайдаланушымен бірге шешім қабылдау үшін жаңа ақпаратты құру мүмкіндігі туралы айтуға болады. Шешім қабылдауды қолдаудың ақпараттық технологиясының осы ерекшелігіне қосымша оның тағы да бірқатар ерекшелік сипаттамаларын көрсетуге болады. Нашар құрылымдалған міндеттерді шешуге бағдарлау, компьютерлік деректерге қол жеткізудің және өңдеудің дәстүрлі әдістерін математикалық модельдердің мүмкіндіктерімен және олардың негізінде есептерді шешудің әдістерімен үйлестіру. Компьютерді кәсіби емес пайдаланушыға бағыттылығы, қолда бар техникалық және бағдарламалық қамтамасыз етудің ерекшеліктеріне, сондай-ақ пайдаланушының талаптарына бейімделу мүмкіндігін қамтамасыз ететін жоғары бейімділік. Шешім қабылдауды қолдаудың ақпараттық технологиясы басқарудың кез келген деңгейінде пайдаланылуы мүмкін. Бұдан басқа басқарудың әртүрлі деңгейлерінде қабылданатын шешімдер жиі үйлестірілуі тиіс. Сондықтан жүйелердің және технологиялардың маңызды функциясы басқарудың әртүрлі деңгейлерінде де бір деңгейде де шешім қабылдайтын тұлғаларды үйлестіру болып табылады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте компьютерлік жүйелердің шешім қабылдайтын тұлғаға ұсынатын жеті мүмкіндіктері туралы айтылды. Келіссөздерді қолдау жүйелері түсінігімен шешім қабылдауды қолдау жүйелерінің қалай пайда болуы туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.